Құрметті көрермен, аймақтардағы мерекелік шаралар әлі де жалғасып жатыр. Жаңалықтарымыздың келесі топтамасында олар туралы толығырақ айтатын боламыз. Ал дәл қазір Астанада Қазақ елі монументі жанындағы алаңға қайтып ораламыз. Онда тілшіміз Алмат Әбдіраман жүр. Алмат, дәл қазір қандай шаралар өтіп жатыр? Көрерменге айтар қандай жаңалығың бар? Алмат. Рахмет. Қазір ғана әріптесім Әсем Исатқызы айтқандай, концерттік бағдарламалар өз жалғасын табуда. Қазақстан ұлттық телеарнасының операторлары, яғни түсірілім тобы өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Дәл қазір Қазақ елі монументінің алдында концерттік бағдарламасымен ТМД елдеріне белгілі ансамбль Ялла өз өнерін көрсетті. Оны ел жұрт мынадай жанымызда, сол жанымызда тұрғандай бейнекамералардан тамаша. Ал қазір менің дәл артымда тұрған сахнада әртүрлі этнос мәдени орталықтардың сахналанған көріністері өтуде. Жалпы бұл күн әрбір қазақстандық үшін отанға деген сүйіспеншілік пен патриоттық сезімнің, азаматтық борыш пен жалпыұлттық келісімнің мерекесі. Халық бірлігі мерекесі күні ел азаматтары ұлт пен ұлыстың өткен кезеңдегі тарихы, оның сабақтарын дәріптеп, әлемдік қауымдастық тарихынан жоғары бағаланған қазақстандық татулық пен келісімді паш етуде. Дәл қазір менің қасымда түбі бір түркі тілдес бауырымыз Файзулла ағамыз келіп отыр. Аға, қайдан келдіңіз? Шымкенттен келдім. Біздің түрк ағамызға денсаулық, елімізге тыныштық, здоровье, самого лучшего в жизни, счастье, дай удачи им улыбаются по жизни. Рахмет сізге. Біз өзіміз әрі қарай жұмысымызды жалғастырамыз. Дәл қазір концерттік бағдарламалар өтуде. Спорттық жарыстар қазір ғана өтіп, қол күрес өтті. Бұдан бөлек дір тасын көтеру қазір жалғасып жатыр. Жалпы еліміздің басты қозғаушы күші қоғамдық келісім мен этносаралық үйлесімді сақтау. Қазақ елінің алдында тұрған басты міндет қоғамдық келісім мен саяси тұрақтылық біздің ең маңызды байлығымыз. Бұл жетістікті бағалау, оны сақтау жолында аянбай еңбек ету әрбір Қазақстан азаматының міндеті деп біледі ағамыз. Дәл қазір ол кісі менің жанымда тұр. Аға, қайдан келдіңіз? Қарағанды облысының Балқаш шаһарынан келдім. Осы күн енді күнде өркендеп жайнап келе жатқан Астанада мерекені қарсы алуға әрбір қазақстандықтың болатын әдеті ғой. Сәті түсіп осы мерекені Астанада қарсы алудың реті келіп тұр. Бұл мерекені енді қай мерекенің де өзінің ерекшелігі бар ғой. Бұл мерекенің ерекшелігі татулық пен бірлікке шақырған мереке болғандықтан бұның маңызды мәні де ерекше деп есептеймін. Тарихтың ағымы мен тағдырдың жазуымен біздің қазақтың байтақ елінде 130-дан астам ұлттан бас қосып тірлігін жасап бірлікте өмір сүріп жатқандықтан бұл үлкен мәселе. Сондықтан елбасымыз алғашта өз алған күннен бастап осы бірлік мәселесі қатты мән беріп отырғанда тегін етеді емес. Бірлік бар жерде тірлік бар дейді ана халқымыз. Алла тал жаратқан ел бірлікте айырмасын, тірлігіміз алға баса берсін, халқымыз өркендеп мемлекетіміз өркендей берсін. Рахмет аға сізге. Жалпы бізді Еуразияның жүрегі, елордамыз Астанада жалғыз орталық алаңда ғана емес, бұдан басқа аймақтарында, яғни конгресс холда көрме өтуде, бұдан басқа атамекен этномемориалды кешенінің кезекті маусымы ашылды. Ал кешкі сағат 17:00-де бегеші мен концерттік бағдарлама жалғасады. Жалпы Қазақстан халқы бірлігі мерекесі күні құтты болсын дейміз. Біз қазақстандықтармыз. Біз ортақ еңбегімізбен, бірлескен ізденісімізбен, топтасқан болмысымызбен ортақ үйіміз. Қазақстан Республикасын күн санап түлеп, күн санап өркендету үстіндеміз. Біз елімізбен біргеміз. Себебі бейбіт бар, бейбіт болған жерде тірлік болады. Ел экономикасы өркендеп, елбасы көздеген меже 2050 жылға дейін қарқынды дамумен жетеміз деп толық сенеміз. Бұл ойымызды түрлі ұлт пен ұлыс өкілдері құптап қолдап отыр. Ардақты ағайын, әзірге айтарымыз осы. Алдағы уақытта тағы да хабарымызды жеткізетін боламыз. Бізден жаңалық күтіңіздер. Астана. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Алмат Әбдіраман.